I blow a funny friendly, oh perfect. I play oh perfect. Lower rolling oh oh oh. I love you, Cartino, la la la. Hey достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге KZ. Бүгін осы жақтан мэр болуға дайындаламыз. Короче, мэр кетіп баратыр екен. Мэр сосын мына жақты дұрыстап ал деді. Мен мына жақты уже дұрыстап алдым. Сосын үйіңді жасап ал деді. Жасайын деп жатырмын, но мен әлі жасамаймын. Бұл пока үйім примерносы, примерно осындай. А тоқтаңыздар, бір бассейнге шомылып алайық. А, кайф. Мына заттар, инвентарьдағы заттардың бәрін алып тастаймыз. Бізге бұл керек емес, достар. Инвентарь толып кеткен. Сосын ана ағамызға, ана білесіздер ма, сатушы аға, кім көрмеді, сол, короче, көрсетемін қазір. Инвентарьдің бәрін тастайыншы, ё-моё. Сразу усилить ететін затым жоқ та, просто. Сразу усилить ететін, короче, зат қылатын едім. Пам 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 пам. Қалай мынау, қараңыздар, былай келесің де секіресің, секірген былай нетесің, былай, былай, сосын аяқта вагон аласың, вагондан бүйтіп жүресің, жүресің, қатты, мына жақта қатты алатын, сосын луве болып шығады. Кеттік онда. Кайф та, не қылса ше? Ұзақ уақытта біз дейтін мына жаққа не өзгерістері. Мэрдің өзі қайда, достар? Білмеймін. Ну, ол кетіп қалды ғой деймін. Сосын бізге жительдер шақ келдірді. Қазір күте тұрыңыздар. Короче, біз олар жительдердің аттарын сұрайтын, аттарын қоямыз. Олардың аттарын қоямыз. Қазір, қазір көрсетемін. Қалай аттарын қойға алады. Сосын мен өзімнің итімнің атын қоямын, атын, атын. Отымызге бирка керек, биркадан анау қалай дейді? Қайда ана зат, ана зат? Короче, мына, а, вот, міне, мына налодная дейді ма, сондай бір нәрсе керек екен. Бір үш житель болады. Бұзық. Соларды қазір аттарын қоямыз. Медведь керек емес, волк керек. Житель, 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 Макс, Арман, Мақсат. Макс болады, аттары сай болады. Так, жительдің аты. Мак. Сосын бирканың аты Мак. Сат. Мақсат, міне. Жата, Мақсат, қалайсың? Сені мен. Тағы тоқта. Мақсаттың биркасы керек, бирка. Енді Арман деп қоямыз. Арман. Арман. Міне, Арман. Ол фермер болады. Арман, Мақсат. Енді Макс болады біреу. Или Мұрат, Мұрат. Ең үлкені Мұрат болады. Мор. Мор. Мұрат. Арман бар, Мақсат бар, Мұрат бар. Ей, біз итіміздің атын қоямыз. Бирка алаймыз, бирка, бирка, тағы да бирка керек екен. Кешіріңіз, кешіріңіздер, достар. Міне, осылай қояды, жителден де аттарын қоюға болады. Басқа зат жануарларыңыздың да аттарын қоюға болады. Ешкі, ой, дофига. Бүкіл заттың атын қоюға болады. Даже киім бояуға болады мынандай. Тек қана кожаныкі бірақ. Так, биркамыз қайда жаңағы? Бирка, бирка, қайдасың сен? Қайдасың? Где ты? Где? Сосын қағаз алайықшы. Сымырғын ха де қазын қылып. Бирканы қайдан таптым жаңа мен? А, достар, айтыңыздаршы. Бирканы мен адасып кеттім, ё-моё. Ё-моё, ё-моё. Бирка қайда? Бирка, где ты? Бир. Бирка, міне. Свинозомби ма, сондай шығып тұрған айтамын да. Так, достар, сіздер пікірлеріңізді комментке жазып кетіңіздер. Иттерің қандай аттар қоятын едіңіздер? И мен Рекс деп қоямын бірінші ат итім. Рекс деп қоямын. Рекс, Рекс. Рекс. Міне, мен Рексімді шығарам. Міне, менің Рексім, міне, менің Рексім, міне Рексім. Арман дейді, Мақсат. Міне Рекс. Міне сенің атың. Так, бізге мынау заттардың аттар керек емес, Арман, Мақсаттың. Так, мына жақта зат жоқ. Ловушка істемейді. Ну не пәле. Так, бұл жаққа біз Арман, Мақсат, Мұрат, Мақсат, Арманның несін, биркасын қосып қоямыз. Так, біз Рексіміздің несін алайықшы. Рекс, Рекс, ко мне. Рекс, Рекс, мына жақта зат болады. Рекс, қайдасың? Где? Где? Қайда? И екінші итімнің атын не деп қоямыз? Пупсик. Пуп. Пупсик деп қоямыз сосын. Пуп. Сик. Сик, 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 сик. Пупсик. Пупсик. Пуп. Пуп. Пупсик емес қой, пупсик, пупсик, пупсик деген ғой. Пам пам пам. Пу-ду-ду-ду. Қате жазып қойыппын ғой, достар, кешіресіздер, кешіріңіздер. Сосын үшіміз, үшінші атымы, ой, үшінші итіміздің аты Тузик. Тузик деп жазамыз. Тузик. Тузик. Міне, Тузик, кішкентай Тузик болады. Екі қаламаны енді өшірмеу керек бізге. Пам-пам-пам. Тузик деп қоямыз мынаның атын. Тузик. И басқалары. Міне, біреуін алып қалдық. Рекс, Пупсик, Тузик. Мынау Рекс. Так. Тузик дейді, Рекс. Не кетті? Так, не болып кетті? Пупсик бар. Тузик бар. А, екі тузик екен ғой. Мынау екеуі керек емес. Так, пупсигім бар, тузигім бар, Рексім бар. Бәрі бітті. Мынау керек емес, мынау керек емес, мынау да керек емес, мынау да керек емес. Мынау керек емес. Так, мынау пупсигім. Мынау Рексик. Мынау менің пупсигім. А, это тузик. Рекс. Пупсик. Все, понял. Понял, понял, достар. Үйге кіріп алайықшы, мынау үйге. Так, енді, достар, біз жаңа өмір бастайтын боламыз. Мэр боламыз. Мэр. Мэр. Мэр боламыз. Мэрдің бөлмесі, үйі, короче. Мэрдің үйін жасаймыз өзіміздің үстімен. Мэр, мэрдің үйі қайда? Мэрдің үйі. Мэрдің үйі мынау. Жұмыс істейтін жері. Мынау. Әй, мына кіретін есігі қайда? Шығатын жері қайда? Ей, мысық, мысық, тоқта, мысық, тоқта, мысық, тоқта. Ана, тефик. Бір мысығымыз болады. Мэрдің бір мысығы болады. Да. Кот, кот керек бізге, мысық. Давай, мэрдің мысығы болады, да, достар. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Біз мэрге өзіміз қобан жасаймыз. Мэрдің ады, мэрдің үйі, той. Күшті болу керек қой, да, достар? Күшті үй болу керек. Так, бирка керек. Бирка, бирка, бирка. Пять бирка керек. А міне түркен ғой, біз көрміз. Қалай көрмедік, достар? Айтыңыздар, все, мой. Жалко. Блин. Все, бізде бәрі дайын. Ё-моё. Бұның аты мэр бирка емес. Мурка. Мурка, мурка. Все, мурканың несі бар. И өзін создать етеміз. Мурка! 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 Так, не керек емес. И болды, достар, бізге бәрі бар енді. Енді спокойно жүреміз, достар, короче. Мынау кіретін не жағы қайда? Мынау. Давай мысықты үйретіп алайық, әйтпесе адасып қаламыз да, достар, да. Мысықтың не жейді? Балық жейді ғой. Мынандай балық жей ма, қандай? Бері кел, моя мука. Все, саған 2 балық жетеді. Енді иттеріме мен дейтін не берем? Конечно, чик болса да қоян етін жегіземін. Қоян етін жегіземін. А тоқта, еще оларға сүйек керек, сүйек жейді олар, сүйек. Кость, кость жейді, кость. Мушка, жаным, мушка, мушка, мушка. Кет. Сүйкімді мысық. Енді жақта гречка бар ма не? Базар жоқ. Менің иттерім қайда, иттер? Тағы мысық жүр. Әй, иттерім қайда менің? Жаңа үйретіп алған. Қоя қойшы мысығын. Әй, иттерім қайда? Әй, мен достар, мен иттерім қайда? Пам пам пам. Мін жүр ма? Мә, мына пупсик. Әй, кетпеші, ма. Мұнда ит, кешіріңіздер. Ондай болады енді. Болды, жүр. Байқаусыздан сөйлеп қойдым. Боқты сөзге жетпейді да десең. Енді менің Рексик қайда, Рексик? Так, иттерім бар. Бір итім жоқ. Әй, Рекс қайда? Рекс. Рекс, Рекс, ка, ка. Блин, достар. Мен Рекс жоғалтып алдым. Достар, мен Рекс жоғалтып алдым. Йо. Эй, Рекс қайда? Қайда құттай? Мынау не? Ё-моё, мынау Рекс не бәле? Ё-моё, пупсик пен Рекс. Әрең таптың ғой. Короче, достар, мен күте тұрыңыздар. Короче, бір сөзбен айтқанда, достар, мен ана мэрдің үйін соғам.